Ал Үндістанда әлемдегі ең биік мүсін ашылды. Онда 560 штаттың басын біріктірген тәуелсіздік үшін күрес қозғалысының көшбасшысы Валлабхай Патель бейнеленген. Төбесі көкпен таласқан өнер туындысының биіктігі 240 метр. Бұл Алматыдағы Қазақстан қонақ үйінен 2,5 есе биік деген сөз. Ескерткішті тұрғызу үшін 210 мың текше метр цемент, 25 мың тонна болат, және 1700 тонна қола құйылған. Мүсінге Үндістан қазынасынан, сенесіздер ме, 400 миллион доллар қаражат жұмсалыпты.